Ассалаумағалейкум, құрметті менің оқырмандарым. Так, автобазарға кетіп барамыз. Қазір бүгін так 3 миллионға дейінгі машиналарды түсіретін боламыз. Сосын кейін тағы да қандай жаңа машиналар келді, соларды көретін боламыз. Жалпы базарға бір толық обзор жасап шығамыз қазір. Баға әртүрлі, машиналардың бағасы түсті ме екен қараймыз. Не өзгеріс бар екен. Достар, сіздер мені көресіздер каналымды, бірақ подписчик жасамай көресіз екенсіздер. Сондықтан каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарийлер жазып қолдау жіберіңіздер. Так, достар, осында Camry бар, 2007 жылғы. Қазақ учетта. Қазір қандай вложение керек? Алдыңғы бамперін сырлау керек. Алдыңғы бампер, мына крылоны сырлау керек сияқты, да? Аздап. Аха. Жалпы жағдай осындай машинаның. Салон, мінекей, коробка автомат. Чехолмен қапталған екен, велюр салон. Так, 2007, 2,4, 5 миллион 600 деп тұр. 8 775 149 00 77 нөміріне хабарлассаңыз болады. Келісім бар ғой, да? Келісім бар дейді. Осы нөмірге хабарласыңдар. Так, достар, 2003 жылғы мінекей. Жаңа сұрадыңыздар ғой, 30-лық. Полный комплектация дейді. Бағасы 6 миллион 300. Коробка автомат, іші қапталған екен. Нөмір айтып жіберсең, брат. 8 701 392 22 49. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 6 миллион 300 бағасы. Так, достар, осындай 5-7, 5-2, да? Так, 35-тік бар екен, 2006 жылғы осындай. Ақ светте. Сыртқы жағдайынан ақау көріп тұрған жоқпын. Сыртқы жағдайы жақсы. 5 миллион 200 бағасы сұрап тұрған. Салон қапталған екен. Коробка автомат. Яки. Нөмір айтып жіберсең, брат. 8 778 134 67 89. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 5 миллион 200 бағасы, 2006 жылғы, 35-тік. Так, достар, осындай 30-лық бар, 2002. В общем, привозной мотор тұр дейді, 70 мың пробегпен дейді. Жаздық аяқпен тұр екен. Машинаның состояниесі идеальный дейді. Ешқандай вложение керек етпейді дейді. Задний камера көріп тұрмын. Жалпы кузов жақсы, сырланған сияқты бір рет. Салон таза екен. Мінекей осындай. 5 миллион 350 бағасы. Так, 8 771 474 47 81 нөміріне хабарлассаңыздар болады. 30-лық 5 миллион 350. Аха. Так, жігіттер, осындай сэшка бар екен, 3-2 привозной мотормен дейді. Қазір вложение керек емес қой, да? Ешқандай вложение керек емес дейді. Машинаның сыртқы жағдайы өте жақсы. 5 миллион 500 бағасы. Саудасы бар дейді. 4 аяқ новый, салон кожа. 5 миллион 500 бағасы. Так, нөмір айтып жіберсең. 378 130 33 07. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Жақсы, брат, саудаң болсын. Так, достар, мінекей 2004 жылғы осындай 30-лық бар. 4 миллион 500 бағасы. Саудасы бар дейді. Қазір вложение керек па, брат? Вложение керек емес, осы Болса айдай берсең де болады. Иә, ешқандай вложение керек емес дейді. Енді по желанию ғой әркімнің, иә. Иә, пока. Бұның бәрі жаңағындай новый машина емес, салоннан шыққан. Жалпы мінекей мында объем 2,4 қой да? Үштік па объем? Коробка 5. Үштік. Коробка бестік? Аха. Осындай нөмір айтып жіберсең. 376 30 92 62. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 2004 жылғы 30-лық, 4 миллион 500 бағасы, келісім бар дейді. Достар, осындай Toyota көріп тұрмын. Так, 2007 жыл, бағасы 5 миллион 700 дейді. 8775 434 41 03 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Сыртқы жағдайынан ақау көріп тұрған жоқпын. Артқы есік жалпы кішкене краскіленген сияқты, шпаклевка бар сияқты. Былай жағдай жақсы. 5 миллион 700 бағасы. Нөмірін айттым, хабарлассаңыздар болады. Кожаный салон, коробка автомат 2007. Так, достар, осындай Camry бар, 50-лік 2012 SE комплектация. Қазір вложение керек пе? Қандай? Сыртқы, в общем, лакокрасочный покраскасына сондай, егер, ну, критично емес. Бағасы 9 миллион 500. Осындай мінекей. Нөмір айтып жіберсең, бауырым. Нөмір. 878 585 21 42. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 2012 9 миллион 500. Қазақ кәдімгі. Так, достар, осындай Mercedes бар. 3,2 объем. 2000 жылғы. 5-те қанша? 5 5-те 4. 5 миллион 400 бағасы. Саудасы бар дейді. Так, вложение алдыңғы бампер, сосын артқы бампер дейді. Таза японец дейді. Я, кімге қызық осындай Mercedes? Салонын көрейік. Салон капталған екен, кожа. Кондиционер ұрып тұр. Төбесі таза. Я, багажник таза екен. Газ 60-тық. 65. 65-тік. Әдемі, осындай мінекей машина. Хабарласам десеңіздер. Нөмір айтып жібер, брат. 702 517 68 76. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 2000 жылғы 5,4 бағасы. Келісім бар. Жақсы саудаң болсын, брат. Так, достар, машиналар мінекей азайып жатыр. Оның бәрін түсіре бермейміз. Так, мынаны біз өттік те. Иә, түсіріп алдық бұны. Қазір. Так, достар, осындай автокөлік бар екен. Jetour дейді. 2023 1.5 турбо дейді. 15 миллион 200 бағасы, келісім бар дейді. 8778 470 45 91 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Бұл жаңа көлік. 1.5 турбо. Так, достар, мынау біздің өзіміздің Алматыдан шығады екен автокөлік. 7 орындық. Салон ұнап тұр, комбинированный кожамен жасалған. Сиденькалары велюр. Мінекей, семейный машина десе болады. Полный панорамный крыша екен. Осындай міне жаңа автокөлік кімге қызық болатын болса, бағасы 15 миллион 200, келісім бар. 2023 жылғы 1.5 турбо. Ал жақсы саудаң болсын, брат. Так, достар, осындай Nissan Maxima бар. 4 миллион дейді бағасы. Қазақ учетта. Кондиционер. 8776 821 70 67 нөміріне хабарлассаңыздар болады. 4 миллион деп отырсың ғой да? Қай жылғы бұл сонда? 2005. 2005-ті. Вложение қандай керек? Вложение керек емес. Ешқандай вложение керек емес. 4 миллион бағасы. Так, достар, мынау біздің старый нөмірдегі Elantra екен. Elantra болу керек қой бұл да. Hyundai Elantra бәсе, Elantra. 8775 360 55 90 1.6, 4 миллион 500 бағасы. Турбо дизель дейді. Турбо дизель қызық болатын болса, осындай, міне, турбо дизель автокөлік бар. Қазақ учетта. 4 миллион 500. Так, достар, мінекей, 3,5 миллионға осында 20-лық бар. Вложениедан кондерға заправка жасайын дейді, басқа вложение керек емес дейді. Иә, сыртына енді по желанию краскалары кеткен, оны өздеріңіз қарайсыздар, бірақ енді ходқа влиять етпейді. Бағасы 3 миллион 500. LE комплектация. Нөмір айтып жіберсем болады. 778 085 88 86. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады, осындай 20-лық бар. 3 миллион 500 бағасы. 99 жылғы. Так, достар, осындай 30-лық бар. 2003, европеец. Иә, жаңа нөмір алып жатырмын дейді. Кожаный салон. Сырт жағынан ақау көріп тұрған жоқпын. Свет өте әдемі екен. Мокрый асфальт. 6 миллион бағасы. Иә, кожа салон, былғары салон осында. Кожаның состояниесі әдемі екен. Нөмір айтып жіберсем болады. 8701 329 99 51. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Саудан болсын. Так, осындай Армения нөмірде Камри бар екен. 6 миллион 500 бағасы сұрап тұрған. 2010, 778 705 473 48 21. 6 миллион 500 бағасы. 2010 жылғы. Мінекей, кімге қызық, хабарлассаңыздар болады. Так, достар, осындай 30-лық бар, 2001 жылғы. Иә, сыртқы жағынан бір ақау көріп тұрған жоқпын. Үштік қой мынау да? Үштік, привозной мотор тұр дейді. Қазір вложение керек емес па сонда? Ешқандай вложение керек емес дейді. Салон, иә, кожаный салон, светлый. Чехолмен қапталған, таза екен салоны. 500-ден асып тұр пробег дейді, бірақ привозной мотор тұр. 5 миллион, 5 миллион 800 бағасы. Саудасы бар. Нөмір айтып жіберсең. Плюс 771 845 59 95. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. 30-дық сұрап жатыр да. Так, достар, осындай Nissan Teana көріп тұрмын. 776 494 40 04, 4 миллион 200 бағасы, 2008 жылғы. Қазақ учет қой бұл да? Сары нөмір ме? Вложение керек емес қой қазір да? Ешқандай вложение керек емес. Ашық тұр ма есігі? Арт жағын ашып жіберсең болады. Так, салон осындай. Салон таза екен. Жақсы, брат, саудаң болсын. Так, достар, 2006 жылғы осындай Камри көріп тұрмын. Моторды сықитып жуған екен. Тап таза болып тұр осындай. Так, 2006, сыртқы жағдайынан ақау көріп тұрған жоқпын. Салон осындай, чехолмен қапталған екен. Салон таза. 6 миллион 200 ғой да бағасы. 6 миллион 200 бағасы. Нөмір айтып жіберсең, брат. 8702 779 41 41. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Так, бұнда таза бензин екен, газ жоқ. Так, достар, 3 миллионға дейін машина дедіңіздер ғой, мінекей осындай Карина бар екен. Карина, Карина, мінекей мотор деген тап таза. Привозной двигатель дейді. Қазір вложение керек емес қой сонда да? Ешқандай вложение керек емес дейді. Сыртқы жағдайы жанып тұр машинаның. Иә, бұны енді мына Талдықорғандар жақсы біледі ау деймін осы Каринаны. Бағасы 2 миллион 800, кондер жасап тұр дейді. 97 жылғы 1.6 привозной двигатель дейді. Нөмір айтып жіберсең, брат. 8707 959 72 92. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Саудаң болсын. Так, 96 жылғы осында Карина бар екен. 2 миллион бағасы сұрап тұрған. Иә, вложениядан кондер жасату керек дейді. Салон велюр. Нөмір айтып жіберсең болады. 777 065 84 40. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Мінекей, Карина. 2 миллион. Достар, осындай Мерседес бар. 95 жылғы. Жақсы состояние дейді. 2-де 2 мінекей. 2 миллион 800 бағасы сұрап тұрған. Так, 95, 2-де 2. Автомат коробка, газ, бензин. 8 700 520 20 08 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Так, достар, осындай Мерседес бар. Так, 124 кузов дейді. 2-де 2, 3 миллион 100 бағасы. Торг бар дейді. 93, 2-де 2, кондер жұмыс жасап тұр. Газ, бензин, коробка автомат. 8 707 541 75 57 нөміріне хабарлассаңыз болады. Автозавод бар дейді. 3 миллион 100 бағасы. 3 миллионның жобасында машина сұрадыңыздар ғой менен. Мінекей, 3 миллион жобасында автомат коробка. Осында 124 кузовта әдемі Мерседес бар екен. Так, осындай 30-дық бар, достар, 2003. 5 миллион 500 бағасы сұрап тұрған. Қазақ учет кәдімгі. Кондер жасап тұр екен. 8 778 002 63 63 нөміріне хабарласыңыз. Отличный дейді, состояние дейді. Автомат коробка 2003 30-дық дейді. Осындай мінекей. Так, достар, осындай Camry бар. Camry 40-тық европеец 2007 3-5 дейді. Объем 3-5 дейді. Автомат коробка өте жақсы жағдайда дейді. Газ, бензин. 8 778 002 63 63 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Так, алдыңғы есікте сәл жырылған несі бар екен. Осындай Camry мінекей. Бағасы жазылмаған. Так, достар, 2005 жылғы осындай Camry бар. 2-4 объемы 5 миллион 500 бағасы. Кондер бәрі жасап тұр дейді. Алдыңғы артқы бамперге кішкене вложение керек дейді. Фотода өздеріңіз көріп тұрсыздар мінекей. 5 миллион 500 бағасы. Келісеміз ғой. Келісім бар дейді. Нөмір айтып жіберсең, брат. 3 7 5 364 05 87. Иә, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Светлый салон. Осындай мінекей. Шиқолдарын аспай таза. Шиқолдарын салып қойдым. Болды, болды. Көрініп тұр, таза екен. Жақсы. Саудаң болсын. Так, достар, осындай новый машина бар екен, 11 мың пробегпен. Мінекей. Жаңа машина іздеп жүргендерге 11 мың пробегпен Nexia R3 Равон. Салон бәрі таза. Велюр салон, механикалық қозғалтқыш. Так, бағасы 5 миллион 600 дейді, келісім бар. Келісім бар дейді. Так, Равон R3 2019 1.5 пробег 11 мың, 5 миллион 600 келісім бар. Механикалық қозғалтқыш 8 708 362 24 54 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Осындай міне Nexia Равон R3. Так, достар, осындай Mercedes бар. Мынау 2221 ғой, да? 221. Так, 2006 жылғы бағасы келісімді дейді. Жалпы. Қазір вложение сондай қажет етпейді. Ходовкаларда азма жасайтын жері бар дейді жалпы. Иә, енді кімге бизнес класстағы машина қызық болатын болса, осындай мінекей салон. Өстіп аяқты шығарып қойып отырасың. Так, 8778 612 70 00 бағасына хабар, нөміріне хабарлассаңыздар болады. Так, достар, осындай 50-лік бар. Мынау до сентябрь кірген. Армян нөмірде тұр қазір. 6 миллион 500 бағасы. Карфакста мына бер жағы, осы водитель жағы сырылған дейді, жалпы басқа жерлері таза, аман дейді. SE ма? SE комплектация 2012, мінекей. Салон осыны 6 миллион 500. 2012, 6 миллион 500, армян нөмірде. Нөмір айтып жіберсең, брат. 87 75 591 84 63. Окончательный ценасы. Иә, окончательный баға дейді 6 миллион 500. Жақсы, саудаң болсын. Так, достар, X-Trail сұрадыңыздар. X-Trail, X-Trail жоқ қазір. Ана автосалонды қараймыз, сол жерде бар болса, бар.